Сәлеметсіздер. Мен Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің қазақ тілі пәнінің мұғалімі Жындаева Ұлмекен Жайпарын. Қазақ тілі тақырыбы етістік. Заттың қимылын, іс-әрекетін сипаттайтын сөз табы етістік деп аталады. Қазақ тілінде сөз таптарының ішінде ең күрделі де, құрамы ең кең грамматикалық категория морфологиялық сипаттары, морфологиялық құрылымы жағынан етістіктер, дара етістіктер және күрделі етістіктер деп аталатын екі салаға бөлінеді. Алдымен біз дара етістікке тоқталамыз. Дара етістіктер, олар бір сөзден жасалады. Дара етістіктер құрылымына қарай түбір етістіктер және жырна қалқылы жасалған туынды етістіктер деген екі топқа жіктеледі. Дара етістіктер мысалы. Ек, оқы, жас, айт, кел. Ұлттүбір етістіктер, түбір етістіктер деп арнаулы морфологиялық бөлшектері жоқ. Демек, қазір кезде морфологиялық жағынан түбір және жырнақ деп бөлшектеуге болмайтындай етістік формалары аталады. Мысалы, аз, ал, алда, арба және тағы басқа. Бірақ өзге түбір сөздер сияқты етістік түбірі де тарихиданып отырғандықтан олардың қатары да бірте-бірте толығып, көбейіп отырған. Сол себептен түбір етістіктердің ішінде бұрын ұзақ замандар бойы туынды сөз есебінде жұмсала-жұмсала келіп, бірте-бірте түбірі мен жұрнағын ажыратуға болмайтындай болып кеткен сөздер бар. Мысалы, жоғардағы етістіктердің ішінен айт, алда деген, байла, бақырай деген, жыла және тағы басқа. Басқа түбір сөздер мен жырнақтардың кейбіреулері деформаланбай-ақ, кейбіреулері деформаланып, бөлшектенбейтін түбірлерге айналып кеткен. Келесі туынды етістік. Ол туынды етістіктерге әдетте түбірлерден арнаулы жырнақтар арқылы жасалған етістіктер жатады. Туынды етістіктерді тиісті түбірге және жырнаққа бөлшектеуге болады. Бірақ ол туынды тұлға есебінде қолданыла береді. Мысалы, ой, ойла, той, тойла, тер, терле, сүр, сүрле, сын, сына, іс, істе, мол, молай, ес, есей, дияқты. Есім негіздігі етістіктер, етістіктерден сөзге сөз таптарынан жасалатын етістіктер жатады. Олар арнаулы жырнақтар арқылы көбінесе зат есімнен, сын есімнен, үстеулерден, еріктеуіш сөздерден, одағайлардан жасалады. Есімдік. Есімдер, етістік тудыратын жырнақтар мыналар. Ла, ле, да, де, та, те жырнақтары. Лан, лен, дан, ден, там, тен жырнақтары. Лас, лес, дас, дес, тас, дес жырнақтары. Мысалға, ақыл, ақылдас. Лат, лет, дат, дет жырнақтары арқылы. А, е жырнақ арқылы. Ай, е, и жырнақтары арқылы. Қар, ғар, кер, кер жырнақтары арқылы. Ар, ер, р жырнақтары арқылы. Ал, әл, ұл, әл, ұл жырнақтары арқылы. Сы, сы жырнақтары арқылы. Сын, сын жырнақтары арқылы. Сыра, сыре жырнақтары арқылы жасалады. Сонымен қатар, ұрари, ұрай, үрей. Және де, белгілі бір есімдерден, кейбіреулер тек санаулы ғана есімдер мен етістіктерден туынды етістік жасайтын. Әрі көне, әрі мандымсыз жырнақтар бар. Оларға мынандай жырнақтар жатады. Олар өте сирек қолданады. Ө, Ө жырнақтары. Мысалы, жас, жасы, жан, жаны. Ш, Ш жырнақтары. Ан, ен, ын, ін, н жырнақтары. Арқа, ірке, арқан, іркен, ына, іне, қа, ке, ға, ге, ди, ты, ти деген жырнақтар жатады. Етістік. Негізгі етістіктер бұл салаға етістік негіздермен арнаулы жырнақтар арқылы жасалатын туынды етістіктер енеді. Бұл жырнақтарды семантикалық ерекшеліктеріне қарай екі салаға бөлуге болады. Бірінші тобына өзі жалғанатын етістік негіздерінің мағыналарына амалдың жиілену, еселену, қайталану, үстемелену, солғындау, сипаттарын білдіретіндей рең жамайтын жырнақтар жатады. Олар шартты түрде амалдың өту сипатын білдіретін жырнақтар деп аталады. Ол жырнақтарға мынандай жырнақтар жатады.
лали, дади, тати, кла, кли, мала, бала, били, пала, пили, гышта, гышта, ынкыра, ынкыре, ымсыра, ымсыре, ыстырыр, эстер, ыстыр, стер. Екінші тобыны өзі жалғанатын етістік негізінің мағынасына амалдың субъектіге қатысын білдіретіндей реңк жамайтын жырнақтар жатады. Олар етіс жырнақтары деп аталады. Ерекшелігіне қарай, бұл жырнақтар етіс категориясының арнаулы формалары болып саналады да, етістердің көрсеткіштері делініп танылады. Олар ыс, іс, с жырнақтары, т, тыр, тір, дыр, дыр жырнақтары, қыз, ғыз, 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 ыл, әл, ұлы, ын, ін, ны. Күрделі етістіктер келесі түрі. Күрделі етістіктердің түрлері. Олар құрамды етістік, құрама етістік, сараламалы етістік, суреттеме етістік, тұрақты етістік, құрамды етістік. Етістіктің бірінші компоненті есім негіз болса, екінші компоненті көмекші етістік. Сол есім сөзді етістікке айналдыратын дәнекер есебінде қызмет етеді. Мысалы, жәрдем ет. Бір сұраққа жауап береді, сондықтан бұл күрделі сөз. Ән сал, үлгі қыл, қабыл ал. Және тағы басқа. Құрама етістікке тоқталатын болсақ, бұл етістіктердің әр бір бөлігінде өзді-өзіне дербес, лексикалық мағына бар. Және әр қайсының осы мағыналарына бір-біріне кем емес, бір-бірімен пара-пар я тен түседі. Мысалы, алып ал, ала кел, барып кел, бара кел, алып бар, ала бар, алып кет, ала кет, келіп кет, және тағы басқа. Сараламалы етістік. Бұл етістіктер екі, я одан да аса етістіктің тіркесінен құралады. Лексикалық мағынасына алғашқы етістік негіз жетекші болады да, оған қосылатын көсемшенің жырнағы а, е, и, ып, әп, п. Және соңғы көмекші етістік селбесіп жетекші етістіктің мағынасын саралайтындай қосымша грамматикалық мән үстейді. Сараламалы етістік құрамындағы көмекші етістіктерін түрлі-түрлі болуларына қарай, және компоненттерінің сандары да, өздері де басқа-басқа болуларына қарай, олардың грамматикалық қызметтері де, грамматикалық семантикалары да сала-сала болып, амалдың жүзеге асу, я өту сипаттарының әр қилы кезеңі сатсы сияқты, абстракты құбылыстарды білдіреді. Мысалы, айтып жібер, айтып жібере қой, айтып жібере жаздап қалды, айтып көр, айта көр, айта сал, айта қой, айтып қой, айта жүр, айта біл, айта түс, және тағы басқа. Келесі түрі суреттеме етістік. Бұл етістіктер жетекші сөзбен көмекші етістіктен құралады. Жетекші сөз етістіктің жалаң я күрделі көсемше есімше формасында, жалаң есімдер және есім мен етістік араласқан формаларында болады. Бұларға жәрдемші болып көмекші етістік қосылады. Көмекші етістіктердің көбі е көмекші етістігінің түрленген формасы болып келеді. Мысалы, барып едім, барған едің, және тағы басқа. Келесі тұрақты етістік. Бұл етістіктерге лексикаланған, идиомаланған тіркестер жатады. Мысалы, опық жеді, таяқ жеді, және тағы басқа. Етістік формалар, етістік формаларының жүйесі төмендегі грамматикалы категорияларға бөлінеді. Етістік негізі, қимыл атау категориясы, салттық және сабақтылық категориясы, етіс корректі категориясы, болымдылық және болымсыздық категориясы, амалдың өту сипаты категориясы, есімшелер категориясы, көсемшелерге категориясы, рай категориясы, шақ категориясы, жүктік көптік жалғауларының шаққа қатысы. Егер де жеке-жеке тоқталатын болсақ, бірінші етіс категориясы. Етіс – қимылдың іс әрекеттің орындаушыға, қимыл иесі мен тура істелетін істің қатысын білдіру үшін етістіктен етістік тудыратын жырнақтар арқылы жасалатын етістіктің түрі. Яғни, етістіктен етістік тудыратын жырнақтардың жүйесі етістер я етіс категориясы деп аталады. Мысалы, ол жуынды. Ол баласына кітап оқытты, әңгіме айтылды, ол бір-бірімен хат жазысты. Етістер жинақтарының түрлеріне қарай 5 түрге бөлінеді. Бірінші түрі негізгі етіс. Негізгі етіс өзге етіс формаларында,
негіз болатын форма. Негізгі етістің арнаулы жалғаулары болмайды. Оған түбір, е, туынды етістерінде, күрделі етістерінде негіздері жатады. Мысалы, бар, кел, сөйле, қарайла, сұрап қой, ән сал, түсініп ал. Екінші түрі – өздік етістік. Өздік етіс қимылдың іс әрекеттің орындаушысынан іс иесіне тікелей қатыстылығын білдіріп, әдетте сабақты етістіктерден ын, ін, ны жырнағы жалғану арқылы жасалатын етістіктің түрі. Мысалы, таң атқанша тарандық. Махамбет шығармасын үзінді. Қимыл сол іс иесіне бағытталғандығын білдіріп тұр. Үшінші түрі – өзгелік етіс. Өзгелік етіс қимылдың іс әрекеттің сөйлемдегі іс иесі тікелей өзі емес, екінші басқа субъект қимылды орындаушы арқылы істелінетінін білдіріп, мына жырнақтар арқылы жасалынады. Ғыз – гіз, қыз – гіз, мысалы отырғыз, кіргіз, дыр-дыр, тұр-тыр, ұр-ыр жырнақтары, мысалы салдыр, сендір, тіктір, және т жырнақ арқылы жасап, сөйлеп. Іс әрекетті біреу арқылы істеп отыр. Келесі түрі – ырықсыз етіс. Ырықсыз етіс – іс әрекеттің атқарушысы, қимыл иесі арнайы айтылмайды, қимыл өздігінен істелгендігі көрінеді. Ол мына жырнақтар арқылы жасалады. Ыл – әл, л, ын, ін, ны. Мысалы – айтылды, уәде берілді, шарт жасалды, үй тазаланды. Ортақ етіс. Ортақ етіс қимыл іс әрекеттің иесі, орындаушысы біреу емес, бірнешеу болады. Өзінің атауы айтқандай, ортақталып істеледі, және ыс, іс-сы жырнақтары арқылы негізгі етіс формасынан жасалатын етістің бір түрі. Мысалы, айтыс, әкеліс, апарыс, көріс, көмек көрсетіс, іздеу салыс, ат салыс, және тағы басқа. Мысалға сөйлемде, Омар мен Оспан қат жазысты, ол бізге үй салысты. Етіс жырнақтары кейде бірінің үстіне бірі қабаттасып та беріледі. Сөйлесілді, жүргізілді десек, айтыстырды десек, ла, іс формаларының біріккен құрандалас жырнақ арқылы жасалған. Туынды етістіктер ортақ етіс мағынасын білдіреді. Мысалға, бір-біріңмен ақылдас, араздас, мұңдас адамдар, пікірлес және тағы басқа. Етістіктің тағы бір категориясы – ол сабақтылық және салттық категориясы. Алдымен сабақтылық категорияға тоқталайық. Негізгі түбір деп танылып жүрген оқу, жазу, көру, туынды түбір деп танылып жүрген ойлау, шегелеу, ескерту, немесе күрделі түбірлі жек көру, келеме жету, оқып отыру сияқты етістіктер әр түрлі тұлға түрлері де сабақты етістік болып табылады. Өйткені бұлардың барлығы тура объектіні тікелей талап етеді. Онымен тіркесетін табыс септікті зат көрініп тұрады. Мысалға, кітапты оқып шықтың ба? Келгенмін, келсе, ойнасам, келгісі келу. Тағы басқа мысалдар салт етістік болып табылады. Өйткені бұлар тура объектіні қажет етпейді. Табыс септікті зат есімен тіркеспейді. Мысалы, асан асықтармен ойнап отыр. Етістік көмектес септігімен тіркесіп тұр. Етістіктің шақ категориясы. Іс әрекет жай күйдің болу мезгілімен сөйлеп тұрған уақыт арасындағы қарым-қатынасты білдіретін грамматикалық категория. Етістіктің шақ категориясы қимылы әрекеттің сөйлеп тұрған сәтпен байланысты болып, өткендігін немесе болып жатқанын, не әлі болмағанын, бірақ болатынын білдіріп, әр түрлі жолдармен жасалады. Қимыл мен әрекеттің жүзеге асу кезеңін білдіру етістік шағы деп аталады. Етістік шақтары етістік түбірге ды-ды, ты-ты, мақ-мек, бақ-бек, атын-етін, итін, бақ-бек жырнақтары қосылу арқылы жасалады. Шақтық мағына дара етістікпен де, күрделі етістікпен де беріледі. Қазақ тілінде жалпы етістіктің үш шағы бар. Олар осы шақ, өткен шақ, келер шақ.
егер де жеке-жеке тоқталатын болса, бірінші осы шақ. Осы шақ сөйлеп тұрған сәтпен байланысты қимылдың, іс әрекеттің болып жатқанын, не дағдылы түрде болып тұратынын білдіреді. Мысалы, келе жатыр, оқып отыр. Осы шақтың екі түрі бар. Олар бірінші ауыспалы осы шақ, екінші түрі нақ осы шақ. Осы ауыспалы осы шақ, яғни ол АЕИ жұрнағы арқылы, яғни көсемшенің АЕИ жұрнақтары арқылы, және етістіктің жіктелуі арқылы жасалады. Соған мен жүземін, сен жүзесің, сіз жүзесіз, ол жүзеді. Немесе дағдылы түрде болып тұратын құбылыстарды білдіреді. Жаңбыр жауады, құс ұшады, ит үреді. Бұл етістіктен осы не келер шақты білдіріп тұрған сөйлемнен анықталады. Нақ осы шақ. Нақ осы шақ қалып етістіктердің отыр, тұр, жүр, жатыр етістіктері арқылы жасалады. Және жіктеледі. Негізгі етістіктерге осы қалып етістіктерін тіркесіп, жіктеліп келу арқылы жасалынады. Мысалға, мен отырмын, жазып отырмын, сен отырсың. Жазып отырсың, сіз отырсыз, немесе жазып отырсыз, немесе үшінші жақта ол отыр, және жазып отыр. Яғни осы шақтың күрделі, нақ осы шақтыры негізгі етістікке ып-ып жұрнақтары жалғанып, соның соңынан отыр, тұр, жүр, жатыр етістіктері көмекші етістік қызметінде жіктеліп, жұмсалады. Оның жекеше және көпше түрі болады. Мысалы, мен оқып жатырмын, біз оқып жатырмыз. Сен оқып жатырсың, сіз оқып жатырсыз. Сендер оқып жатырсыңдар, сіздер оқып жатырсыздар. Немесе ол оқып жатыр үшінші жақта, көпше түрінде олар оқып жатыр. Яғни жіктік жалғауы жоқ. Келесі түрі өткен шақ. Өткен шақ іс әрекет қимылдың сөйлеп тұрған уақыттан бұрын болып өткенін білдіретін етістік шақтарының бір түрі. Өткен шақты үш топқа бөліп қарастырамыз. Біріншісі жедел өткен шақ. Жедел өткен шақ ДД, ТТ жұрнақтары арқылы жасалынады. Іс әрекеттің жуық арада ғана болып өткенін, аяқталғанын көрсетеді. Мысалы, мен келдім, таптыңдар, бардыңдар, және тағы басқа. Екінші түрі бұрынғы өткен шақ. Іс әрекеттің сөз болып отырған уақыттан көп бұрын іске асқанын білдіріп, айғақты түрі есімшенің ғанген. Ал айғақсыз түрі ып-ып тұлғаларындағы етістік тікелей жіктелу арқылы жасалады. Мысалға, мен барғанмын, мен айтқанмын, ол барыпты десе. Үшінші түрі ауыспалы өткен шақ. Іс әрекеттің бірнеше дүркін болып өткенін білдіреді. Есімшенің атын, етін, итін, итін формалары арқылы жасалады. Мысалы, біз тыңдайтынбыз, көретінсіңдер, келер шақ. Іс әрекеттің сөйлеп тұрған сәттен кейін болатын білдіретін етістіктің бір шағы болып табылады. Келер шақты да үшке бөлінеді. Оның болжалды келер шақтары бар. Ол ар, ер, ры қосымшалары арқылы жасалады. Мысалы, біз берерміз, барармыз, келерміз. Болжалды келер шақ аналитикалық тәсілмен атын, етін, есімше тұлғалы етістікке шығар, секілді, тәрізді сөздері тіркесуімен тұлғалы тұйық етістіктің тәуелдік немесе барыс септік формасында мүмкін, тиіс, қажет, керек тәрізді сөздердің тіркесуі арқылы жасалады. Келер шақтың екінші түрі мақсатты келер шақ. Мақсатты келер шақ етістік түбірге мақмек, бақбек, пақпек қосымшалар жалғану арқылы жасалып, оған да жіпті жалғауы жалғанады. Мен бармақпын, мысалға, сен бармақсың, сіз бармақсыз, және ол айтпақ. Үшінші түрі ауыспалы түрі. Етістік түбірге болған көсемшенің АЕИ жұрнағы жалғанып, жіктеліп жасалады. Мысалға, ол барады, ол оқиды. Морфология талдау үлгілері сөздердің тұлғасына қарай талдағанда мына шартты белгілер қойылуы керек. Түбір, жұрнақ, жалға. Мысалы, оқушылар жазғы демалыс кезінде тауға серуендеуге шықты десек. Келесі тоқталатынымыз етістіктің рай категориясы. Етістіктің райлары іс әрекет орындаушымен уақытпен байланысты болып, жаққа, шаққа түрленуі
етістіктің райы деп аталады. Етістіктің рай категориясын 4 түрге бөліп қарастырамыз. Біріншісі ашық рай, екіншісі қалау рай, үшіншісі бұйрық рай, және шартты рай. Бірінші ашық рай іс-қимылдың 3 шақтың бірінде орындалуын көрсетеді. Мысалы, қар жауып тұр осы шақ. Ертең хабарласарсың, келер шақ. Қырғыз елінде болғанмын, өткен шақ. Қалау рай істі орындаушы адамның тілегін, ынтасын білдіреді. Қалау райдың жасалу жолдары. Яғни олар қ, к, ғ, г жұрнақтарына кел деген көмекші етістігі тіркесу арқылы жасалады. Мысалы, сұрағысы келеді, айтқысы келмейді, демалғым келеді, жүргім келеді. Адамның қалауын білдіреді. Екінші түрі, етістік түбіріне ғайгей, қайкей жұрнақтары жалғану арқылы байқағайсың, жеткізгейсің мысалға, тапсырқайсың. Үшінші түрі сасе тұлғалы шартты райға егі еді ғой. Сөздерінің тіркесуі арқылы тезірек келсе ғой, аман есен жетсе егі еді деп жасалады. Келесі түрі бұйрық рай. Бұйрық рай іс-қимылдың орындалуын талап ету мағынасында айтылады. Бұйыру түрінде яғни. Бұйрық рай жақпен байланысты айтылады. Мысалы, тыңда, орында, хабарлассын. Үшінші жақтағы бұйрық райға сын-сын жұрнақтары жалғанады. Мысалға, хабарлассын, жеткізсін, көрсетпесін, тоқтатпасын. Бірінші жақтағы бұйрық райға көсемшенің АЕИ жұрнақтары жалғанады. Мысалға, жеңеліп, орындайын, тапсыралық және тағы басқа. Бұйрық райдан кейін ШШ жұрнағы жалғанып та айтылады. Мысалға, орындайықшы, келіңдер ші, айтпаңдар ші, отыршы және тағы басқа. Шарттырай әсәрекеттің орындалу, не орындалмау шартын білдіреді. Шарттырай етістік түбіріне сасе жұрнақтары жалғану арқылы жасалады. Мысалға, көп оқысаң, көп білесің. Кешікпей келсең, көрер едім. Енді келесі тоқталатыныз етістіктің сөйлемдегі қызметі. Етістік шақ, рай тұлғалары жүктеліп келгенде, тұйық етістік жатыс септігі тұлғасында тұрып, немесе тұлғаланбай-ақ сөйлемнің баяндаушы болады. Мысалы, біз Алатау бөктерінде саяхатқа шықтық. Олардың мақсаты алған тапсырманы дер кезінде орындау. Көсемше тұлғасында тұрған етістік қимылдың әр түрлі қасиетін білдіріп, сөйлемде пысықтауыш қызметін атқарады. Алтын таң рауандап, қалай атып келеді? Рауандап атып келеді мысалға. Тұйық етістік көмекте септігінің жалғауын меңгеріп, кейбір шылаулармен тіркесіп келіп, сөйлемде пысықтауыш болады. Мысалға, адам еңбектенумен мақсатына жете алады. Көп жаттығу арқылы жетістікке жетті. Қалай? Мысалға. Үшінші, есімше және тұйық етістік тұлғасында етістік атау септікте заттанып келіп, сөйлемде бастауыш қызметін атқарады. Мысалға, оқу адамды мұратқа жеткізеді. Не жеткізеді? Оқу жеткізеді. Немесе, оқыған озар, оқымаған тозар, оқыған кім, және оқымаған кім. Әдепті болу адамилық қасиет. Есімше тұлғасындағы етістік және ілік септігіндегі тұйық етістік зат есіммен тіркесіп, анықтауыш қызметінде жұмсалады. Айтар сөзіңді ойланып ал, қандай сөз айтар. Көңіл жеткізбейтін көк дөнен, қандай жеткізбейтін. Ойлаудың шегі жоқ. Ненің ойлаудың? Тұйық етістік, не есімше тұлғасындағы етістік атау мен іліктен басқа септікте тұрып, толықтауыш қызметінде атқарады. Мысалға, оқудан жалықпа. Неден? Оқудан. Білуге талпынған жақсы қасиет. Неге? Білуге. Бақылауды нені күшейткен дұрыс. Білгенге маржан, білмеске арзан. Білгенге білмегенге кімге деген сұраққа жауап береді.